Тұрғын үй бағасы төмендеуі мүмкін. Бұған Атырау облысында рекордтық көрсеткіште салынып жатқан үйлер сеп болмақ. Өңірде тек биылғы жылдың басынан бастап бір мезетте 44 көп қабатты үйдің құрылысы басталған. Бұл Атырау облысында тәуелсіздік жылдарындағы тұрғын үй құрылысының ең жоғары көрсеткіші болып табылады. Жылжымайтын мүлік нарығындағы оң өзгерістер Атырау облысынан басталды. Құрылысы қызу жүріп жатқан көпқабатты мына үйлер Нұрлы жол бағдарламасының аясында салынып жатыр. Ал халық арманға айналған баспаналарын Нұрлы жол мен 7-20-25 кредиттік бағдарламалар арқылы ала алады. Ең бастысы жеке құрылыс компанияларының тарапынан қызығушылықтың жоғары болуының арқасында бір мезетте бірнеше үйдің бой көтеруі мүмкін болды, дейді әкімдік өкілдері. Кредиттік тұрғын үйлермен қатар біз кезекте тұрғандардың 13 санаты үшін әлеуметтік тұрғын үйлерді салып жатырмыз. Мұндай көп көлемде пәтерді пайдалануға беру жылжымайтын мүлік нарығындағы бағаның төмендеуіне оң әсерін тигізетініне сенімдіміз. Биыл мұнайлы өңірде барлығы 3892 пәтерлік 44 көп қабатты тұрғын үйдің құрылысы басталған. Оның 34-ті осы жылы пайдалануға берілмек. Сондай-ақ жаппай салынып жатқан баспаналарға тек Атырау қаласының ғана емес, облыс тұрғындары да қоныстана алады. Бой көтеріп келе жатқан 44 үйдің 39-ы облыс орталығында болса, қалған 5 көп қабатты үй аудандағы халыққа үлестірілмек. Мемлекет тарапынан берілетін барлық мүмкіндіктерді қолдана отырып жұмыс істеуді жөн көретін өңір басшылығы құрылыс компанияларының басшыларымен жеке қарым-қатынас орнатылады, дейді. Бұл өз кезегінде сапалы тұрғын үй санының ұлғаюына әкеліп соқпақ. Лимар Салехин, Формбюро, Атырау облысы.